Шағал төктім, үй сап болған, 96-да үй сап болғасан, 96-дан Дарбазадан 12 километр шағыл төгу бастадым. Пойыз жолдың астында көпірден машиналар өте алмастан, зиянат келгендер ар жаққа тастап, жаяу мал палын жетектеп келетұғын еді. Содан көпірдің астын жөндеп, тегістеп, сол ауыл, Ердәуіт ауылынан айландырып, 12 километр төгу бастадым. Содан 6 километрін төктім, 6 километрі қалды. 2008 жылы балдарым, мінекей, қажыға барып кел деді. Содан Алла Тағала нәсіп екен, сөйтіп қажыға барып келдім. Қажыға барып келгеннен кейін тағы да Алла Тағала әйтеуір қолыма бір жәрдем болып, аспа болып қалды да, бер жағына тағы халық әйтеуір жәрдем беріп, халық жабылып, көпшілікпенен амалдап, бер жағында 6 километріне тағы да 500 машина төгіп жеткіздік. 2009-да жеткізгенбіз. Содан, міне, осыны қарап отырмыз.